Короче, бәріне сәлем, достар, сен бірге Сұлтан, қалайсыңдар? Көріп отқандарыңдай, мен мынаның астына кеттім деп ойнап кетсеңдер, так, опа деп шығайық та, достар. Короче, көріп отқандарыңдай, мен өзім үйімдемін, ана жақта кеше көрсеткен үйімдемін. И мына жақта тағы бір үй салып тастадым. Қазір обзор көрсетіп кетейін. Мына жақта енді качелямен салып қойдым. Мынаны енді, шынымды айтайын, достар, мынаны енді Тиктоктан қарап көрсетейін сендерге, достар, қандай екен. Енді стиль қарапайым. О, кайф, стиль енді осындай болып тұр, енді біртүрлі ма, достар? Мына жақта деген түсінесіңдер ғой, чердак, ой, қалай еді, ұмытып қалдым, достар. И қазір екінші қабатқа көтерілеміз. Мына жақта енді вид, видный салғанмын, енді видпен салғанмын, өте күшті видпен. Мына енді качелерді тұра қалғанын айтамын. Так, енді көрсеттім сендерге. Мына жақта деген бізде деген, ойбай, негізі жаңбыр жаумау керек негізі ше, күн ыстықта өйстіп загорать, демалып жататын ғой. Енді бүгін, дәл бүгін жаңбыр жоқ болды. Мына жақта өзім салдым енді мынаны, өз ойыммен салдым. Енді мынаны енді өз ойыммен қоя қатты, мынаны енді өз ойымнан салдым. Мына ішін бәрін енді көріп отқандарыңдай, енді осындай ғой, достар, көріп отқандарыңдай, осындай. Видео ұнаса, лайктан басыңдар, каналға тіркеліңдер. Біз видеоны аяқтамаймыз, достар, көп отырамыз қазір. Тезірек мен деген не істеймін, не істеймін, не істеймін? Так, есігін жаптым, качеляда отырып тұрайын енді. Так, қаным, все, домой, все, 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 достар, қараңдар, жер сілкінісі болады, жатыңдар, жатыңдар деп жатыр ғой. Короче, все, короче, кеттік онда өзіміздің үйімізге. Айтпақшы, сол жақта мен бір нәрсе салғам тағы да. Енді сол жаққа баратын боламыз. Тезірек барайық, жүгір, жүгір, әне тұр хрен қой. Так, жетіп алайық, жетіп алайық, жетіп алайық, жетіп алайық, жетіп алайық. Творческиймен жетіп аласың, короче. Так, мына жақта иттерім отыр, ана жақта огород, мына жақта енді огородпен затты ғана салдым. Мынау енді өзім салдым. Ну, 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 өте күшті деп ойлаймын, ойламаймын енді, одан да күштісі мына жақта деген анау, мынау, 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 короче, сол ғой, достар. Мына жақта ақ жылқым жүр, ақ жылқымды үйретіп алу керек деп. Мынау енді тупойский қылып сала салғанмын енді, көрдіңдер ғой, саламын, достар. Енді мына үйім енді жақсы шыққан, салып салдым, базар. Мына үйді өзім салдым, мына үйді енді өзім салдым. Қылып жіберейікші, да, не қылады? Ой, сет деп болмаған, қалай еді, иә, ұмытып қалдым, достар. А, time set тай ғой, тай қосып жіберейік сразу. Мә, жаңа басылмайды, нервыға тиеді енді ғой. Так, time set QR дейікші, QR дейікші, Q E И, все, оған кетші, кетші, достар. Неғып білмесем, неғып жалғасын да командаға. Енді осы, достар, отырмын, отырсын, жайлы болсын. Келесі бөлімде, ой, келесі видеода, достар, Бедварс түсіретін боламын. Сендер комментарийға жазып кетіңдер, не түсірейін: Бедварс бар, выживание бар, ауылдағы өмірді жалғастыр деп. Енді Бедварсты да көрсететін боламын, бәрін де түсіретін боламын, достар. Сендер просто комментарий жазып кетіңдер. Ұнаған болса, лайктан басыңдар, каналға тіркеліңдер. Сау болыңдар.